Бәріңе сәлем, каналға қош келдіңіздер. Әлем жеке тұрған үйлерден бастап көп қабатты зәулім ғимараттарға дейінгі ерекше және таңқаларлық архитектуралық туындыларға толы. Бұл шығарылымда сізді таңғажайып туындыларды тамашалауға шақырамын. Польша, Сопот қаласындағы қисық үй. Бұл үйде бәрі қисық етіп жасалған. Шатыры, есіктер, карниздер және тіпті су ағатын құбырлар. Үйдің келбетіне қарасаң, өзіңді қисық айналар патшалығына түскендей сезінесің. Әсіресе түнгі уақытта, жарық шамдары түскен уақытта үйдің формасы ерекше болып көрінеді. Бұл ғимарат 2004 жылы салынған. Авторлары поляк сәулетшілері Залевский мен Шатенских. Америка құрама штаттары, Миссури штаты. Канзас-Сити қаласындағы кітапхана. Құрама штаттардағы ерекше құрылыс. Қаланың ортасындағы бұл кітапхана кітап сөресі түрінде орындалған. Ғимараттың биіктігі 8 метр және салмағы 22 тонна. Мұнда шетелдің атақты туындылары Ромео и Джульетта және Властелин колец сияқты кітаптардың үлгісі орын алған. Кітаптарды қала тұрғындарының өздері таңдаған. Бірақ басты талап Канзас-Сити сөздері бар кітаптар қолдану болды. Бұл ғимарат 2004 жылға дейін банк болған екен. Қытай, Хуайнань қаласы. Музыкалық ғимарат. Қытайдағы танымал ғимараттардың бірі. Бұл көрме кешені музыкалық ғимарат болып аталғанымен шығармашылыққа қатысы жоқ. Қаладағы жаңадан салынған дамып келе жатқан ауданға назар аудару үшін осындай қадамға барған екен. Ғимарат екі бөліктен тұрады. Ақ скрипка мен қара рояль және басым бөлігі шыныдан орындалған. Соның арқасында ғимаратқа күндізгі уақытта табиғи күн сәулесі түсіп тұрады. Ал түнгі уақытта ғимараттың тек алып аспаптарының неонды пішіні ғана байқалады. Америка құрама штаттары, Нью-Йорк қаласындағы өтек пішінді ғимарат. Нью-Йорктағы танымал зәулім ғимараттардың бірі Flatiron Building болып табылады. Оның биіктігі 82 метрді құрайды. Ал ғимараттың солтүстік бөлігі небәрі 2 метр ғана. Әлемдегі ерекше және тар ғимаратты 1902 жылы архитектор Дэниел Бернхамның жобасымен салған. Мұнда ерекше пішінді ғимарат салу сол жылдардағы жердің қымбаттығымен байланыстырады. Ұлыбритания, Уэльс, Хоббиттар үйі. Британия тұрғыны Сеймон Дейл сәулет өнері білімі болмаса да, өз отбасына табиғи материалдарды қолдана отырып, Хоббиттар үйіне ұқсатып үй салған. Үйдің салуына небәрі 3000 ғана фунт ақша жұмсаған. Сантехника мен құрылыс материалдарын қолданыстан шыққан заттардан пайдаланған. Үйдегі электр қуатын күн батареясы арқылы алып отыр. Роберт Риплидің ғимараты, Канада, Ниагара Фоллс. Бұл ғимарат 1812 жылы болған 8 балдық жер сілкінісінің құрметіне салынған. Сырт келбетіне қарасаң құлап қалатын секілді болып көрінеді. Роберт Рипли бизнесмен және антрополог. Ал ғимараттың ішінде сенсеңіз де сенбесеңіз де атты ерекше заттары бар музей орналасқан. Америка құрама штаттары, Огайо штаты, себет түріндегі ғимарат. Бұл Американың қолдан жасалған ағаш себеттерді шығаратын Long Badger компаниясының туындысы. 90 жылдардың аяғында бұл компанияның табысы артып, жылдың сәтті жабылуына байланысты бас офистерін осындай пішінде орындауға шешім қабылдаған. Ғимарат 7 қабаттан тұрады, ал оның тұтқасының салмағы 150 тонна. Күннің суық уақыттарында тұтқан мұз әсерінен зақымдалмас үшін қыздырылып отырады. Исландия, Рейкьявик қаласы, Хадлгримир шіркеуі. Қаладағы ең биік ғимарат болғандықтан тұрғындар оны бағдар ретінде қолданады. Қоңырау мұнарасына дейінгі ара қашықтық 75 метрді құрайды. Шіркеу Исландиядағы атақты рухани көшбасшы, өнер қайраткері Хадлгримир Петерсонның атымен салынған. Ғимарат жобасын 1837 жылы архитектор Будион Самуэльсон ойлап тапқан. Шіркеуді салу үшін 38 жыл кеткен. Ал қазір ол қаланың басты көрнекті орындарының бірі болып табылады. Америка құрама штаттары, Флорида штаты, Орландо қаласы, Вандерворкс. Бұл ғимарат неоклассицизм стилінде салынған. Жалпы көрінісі қатаң түрде салынғанымен, ғимарат төңкерілген қалыпта бейнеленген. Тек қана сыртқы бейнесі емес, ішкі бөлігі де төңкерілген түрде орындалған. Мұнда келушілерді әртүрлі көңіл көтеру парктері күтіп тұр. 18.000 шаршы метрде 150 аттракцион орналасқан. Достар, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Таңғаларлық және қызықты мәліметтерді өткізіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.